сабыр менен намаз арқылы Алладан жәрдем тілеңдер. Аллаға тәубе етіңдер. Адамдардың Аллаға ең жақыны бірінші сәлем бергендері дейді. Сәлемді бірінші беруге тырысу керек. Әузу биллахи минаш шайтан раджим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вал ақибату лил муттақин. Ас-салату вассаламу аля расулина ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва ахлул уқдатам мин лисани яфқаху қаули ва уфаввизу амри иля Аллах. Инна Аллаха басирун биль ибад ва амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті мұсылман бауырлар, күндердің төресі деп Алланың алдындағы міндетімізді орындаймыз деп алыс жақыннан қадам басып келген ізгі ниет ықыластарыңызды Алла Тағала қабыл етсін. Мынау кешегі өткен 3 күн құрбан айтта жасаған ізгіліктеріңізді, хайыр ихсан садақаларыңызды Алла Тағала толық күйде қабыл етсін. Осы сіздердің, яғни осы жамағаттың қолғабысының арқасында осы Астана маңындағы 1500 үйге жуық жағдайы төмен, әлеуметі нашар отбасыларға көмек көрсетілді. Қаншама көздерге жылылық, мейірім ұялады. Сондықтан баршаңызға осы іс-шараға қатысқан жамағатымызға Алла Тағаланың разылығы болсын деп тілейміз. Енді бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз тура жол. Тура жол деген ұғымды бүгінде әркім әртүрлі түсінеді. Қасиетті Құран кәрімде, Фатиха сүресінде «Ихдинас сиратал мустақим» бізді тура жолына бастай көр, бізді тура жолыңа жетелей көр деген аятты біз күніне кемінде 40 рет айтамыз. Неліктен осыншалықты көп айтамыз? Ихдинас сиратал мустақим, ихдинас сиратал мустақим. Басқа жерлерде де Фатиха сүресі оқыла қалса, қасиетті Құранның беташары оқыла қалса, біз осы дұғаны қайта-қайта айтатынымыздың себебі неде? Өйткені бұл дүниенің мәні, маңызы осы тура жолда. Бұл жалғанда ең ауыр нәрсе тура жолдан тайу. Тура жолдан тайып кетсек, адасып кетсек, біздің баратын жеріміз, біздің тоқтайтын жеріміз жақсы емес. Бәріміз бір жолаушымыз. Сонау рухтар әлемінен ана құрсағына, ана құрсағынан бұл дүниеге келіп, бұл дүниеде жас нәресте болып, одан жас бала болып, одан ересек болып, одан ақыл тоқтатып, одан үлкейіп, қартайып, қабір әлеміне көшіп, қабір әлемінен махшар әлеміне барып, махшар әлемінен Алланың жұмағына, немесе Алланың тозағына дейін жол тартатын, ұзақ жолға шыққан бәріміз бір жолаушымыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің Әбу Зар деген сахабасына: «Әй Әбу Зар, сен кемеңді жақсылап бір көз алдынан өткізіп ал, бір тексеріп ал, өйткені теңіз терең» деді. «Азық түлігіңді толық ал, өйткені жол ұзақ» деді. Үшіншіден, «Артық жүктерімді тастап кет, өйткені асу өткел өте биік» деді. Және «Әрдайым тақуа бол» деп осындай 4 түрлі кеңес берді. Кемеңді дұрыстап ал, азық түлігіңді толық ал, керек емес нәрселерді тастап кет, және әрдайым
тақуа бол деген төрт түрлі кеңес айтты. Бұл кеңес біздің мынау дүниедегі жай жол туралы кеңес емес. Бұл шын рухани әлеміміздегі біздің руханиятымызға қатысты жолды айтып тұр пайғамбарымыз. Осы жолда біздің кемеміз терең суға батып кететін болса, одан құтқарушы жоқ. Сондықтан бүгін осы тура жол деген не? Тура жолды сұраудың маңызы қандай деген мәселеде аз кем әңгіме қозғаймыз. Көптеген тәпсіршілер тура жол дегенді әртүрлі тұрғыдан қарастырған. Мысалы, имам Құртуби тура жол дегеніміз Алланың діні деген. Алланың діні бұл тура жол. Кім Алла Тағаланың дінін ұстанады? Кім Алла Тағаланың парыздарын орындайды? Кім Алла Тағаланың тыйған тыйымдарынан тыйылады? Алланың айтқанымен жүреді, Аллаға иман келтіреді, бес парызын орындайтын болса, тура жолда деген сол дейді. Яғни, діннен алыстаған сайын адаса бересің деген сөз. Тағы бір ғалымдар Алланың Құраны мен пайғамбарымыздың сүннетінен басқа жерде тура жол жоқ дейді. Яғни, біз тура жолда жүргіміз келсе, мұратқа жеткізетін, Аллаға жеткізетін, Алланың разылығына жетелейтін, жұмаққа алып баратын, ақиқатқа жеткізетін тура жолда болғымыз келсе, Алланың дінін мықтап ұстануымыз керек. Алла Тағала өте мейірімді. Бізге өзінің құлдарына осы тура жолдан тайып кетпесін деп бірнеше жол көрсетушілер жіберген. Бірнеше басшы жіберген. Әр түрлі басшылар жіберген. Яғни, мейірімі сонша осы құлдарым адасып кетпесін, тура жолынан тайып кетпесін деп неше қабат жол көрсетушілерді көрсеткен. Біріншіден Алла Тағаланың өзі тура жолға бастаушы. Тура жолға бастаушы деген Алла Тағаланың сипаты бар. Екінші, Алла Тағала қасиетті Құранын құлдарды тура жолға бастаушы етіп, төреші кітап етіп жіберген. Құранды кімде-кім жақсылап оқитын болса, оның ішіндегі үкімдерді дұрыс түсінетін болса, соның үкімімен жүріп тұратын болса, ол тура жолда болады деген сөз. Бүкіл мұсылман адамның қажеттілігі, бүкіл мұсылман адамның ұстанымдары, принциптері осы қасиетті Құранда. Алиф лам мим заликал китабу ла ройба фи худан лил муттақин дейді. Сонау бір ұлы кітап, онда ешбір күмән жоқ. Яғни Құранда айтып жатыр. Ол тақуа құлдар үшін, Алладан қорқатын құлдар үшін бір тура жол дейді. Үшінші, пайғамбарларын жіберді. Әрбір қауымға, бұл дүниеде қайсы бір қауымды жарататын болса, Алла Тағала оларға міндетті түрде пайғамбар жіберіп отырды. Пайғамбар оларға Алла Тағаланың дінін түсіндірді. Ақиқатты оларға жеткізді. Бұл дүниенің мәні мен арғы дүниенің ақиқат екендігін оларға түсіндірді. Бүкіл пайғамбарлардың бір ауыздан айтып кеткен уағыз осы. Тура жолдан айнымаңдар, Аллаға құл болыңдар деген сөзді олар бір ауыздан айтып кетті. Және солардың ішінде бүкіл адамзатқа жіберілген ең соңғы пайғамбар ардақты Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалям күллі адамзатты, жер бетіндегі барша ғаламды тура жолға бастау үшін жіберілді. Сондықтан біз не дейміз? Ихдина сиротал мустақим, сиротал ладина ан'амта алейхим дейміз. Бізді тура жолыңа бастай көр. Сен өзіңнің сүйікті құлдарыңа, елшілеріңе, сыддық шыншыл құлдарыңа нығмет етіп берген жолға сала көр дейміз. Яғни, осы дұғаны да біз күніне кемінде 40 рет айтамыз.
Олар қандай жол еді? Олардың жүрген жолы қандай еді? Міне біз соны сұрауымыз керек. Уа Алла Тағалам, пайғамбарымыз сені қалай таныған болса, бізге де сені дәл солай тануды нәсіп ет. Уа Алла Тағалам, пайғамбарымыз саған қалай иман келтірген болса, сен бізге де солай иман келтіруді нәсіп ет. Пайғамбарымыз бұл дүниеде өмірінің әрбір сәтін қалай өткізген болса, сен бізге де дәл солай өмір сүруді нәсіп ет деп дұға етуіміз керек. Яғни бізді сол пайғамбарлардың жүрген жолына сал дегеннің астарында осындай мән жатыр. Пайғамбарымыз бұл өмірдің қай сәтінде қандай шешім қабылдаған болса, біз де сол шешімді қабылдауымыз керек. Біз де сол жолмен жүруге тырысуымыз керек. Өйткені ол тура жолда еді. Мысалы, Алла Тағала пайғамбарымызға не дейді? Бисмиллахир рахманир рахим, иннака ламинал мурсалин аля сирати мустақим. Ей Мұхаммед, сен пайғамбарлардансың, сен тура жолдасың дейді. Пайғамбарлар біздің көшбасшыларымыз болған. Солардың соңынан еретін болсақ, еш уақытта адаспаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шәріфтерінің бірінде тарактуу фикум амрейн, сендердің араларыңда екі нәрсе қалдырып бара жатырмын деген. Лан тадиллу ма тамасактум бихима. Сол екеуін мықтап ұстанатын болсаңдар, еш уақытта адаспайсыңдар дейді. Китабуллах ва суннату расулихи. Ол Алланың кітабы және оның елшісінің сүннеті дейді. Міне осы екі нәрсені мен сендерге қалдырып бара жатырмын. Осы екеуін мықтап ұстанатын болсаңдар, еш уақытта адаспайсыңдар дейді. Бұл не деген сөз? Бұл біздің өмір сүру дәстүріміздің бүкіл қағидалары, бүкіл ережесі, шариғаты осы негізгі екі қайнар көзде жатыр. Содан кейінгі имамдар, содан кейін келген Алланың сүйген құлдары осы пайғамбарымыздың кітабы мен Алланың кітабы мен пайғамбарының сүннетін бізге дұрыстап тереңірек түсіндіруге тырысты. Пайғамбарымыз мына хадисте былай деген, ол жердегі мақсаты мынау, негізгі мұраты мынау, сондықтан біз бұны былай түсінуіміз керек деп бізге осы пайғамбарымыздың сүннетін түсіндіріп беріп отырды. Алла олардың баршасынан разы болсын. Төртінші бір тура жолға бастаушы бір нығмет, ол әр адамның ішкі ар-ожданы. Алла Тағала бекерге бізге ұждан деген сезім бермеген. Жүрегіміздің ең түбіне терең бойлайтын болсақ, сол жерде ұждан деген нәрсе орналасқан. Ол еш уақытта адамды азастырмайды. Мысалы, кез келген бір күнәні жасап болғаннан кейін, сол ұжданыңыздан, жүрегіңіздің түбіне бойлап, менің осы ісім дұрыс болды ма десеңіз, ұжданнан шығатын дауыс, жоқ, дұрыс болған жоқ дейді. Адамның жүрегі еш уақытта адамды алдамайды. Ақыл адастыруы мүмкін. Адамның қайраты, еңбегі адастыруы мүмкін. Бірақ жүрек еш уақытта адамды адастырмайды. Сондықтан Абай атамыз ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста дейді. Осы үш нәрсені бірге ұстап, сол үшеуінің тізгінін жүрекке бер дейді. Сонда адаспайсыңдар дейді. Не үшін айтады? Өйткені Алла Тағала әр құлының жүрегіне ұждан деген бір механизмді орналастырған. Бір нәрсеге көзіңіз жетпей тұрса, ұжданыңызға салып, жүрегіңіздің түбін тыңдасаңыз, ненің дұрыс, ненің дұрыс емес екенін ол сізге айқындап береді. Сонда қарап отырсақ, Алла Тағала бізге
өзі тура жолға бастайды бізді. Бізге Құран жіберген, бізге пайғамбарлар жіберген, біздің жүрегімізге ұждан берген, бұның бәрі не үшін? Тура жолдан таймасын деген сөз. Мына өмірдің өзінде адасудан асқан қиындық жоқ. Мысалы, алыс жолға шығатын болсақ, жолда ешбір жолдың белгілері болмайтын болса, адасқан бір жолға түсіп кетсек, күні бойы, түні бойы, апталар, айлар бойы жүре берсек, жүре берсек, ең соңында біз басқа бағытта кетіп бара жатқанымызға көзіміз жететін болса, қандай қатты өкінеміз. Осынша еңбегім-ай, бір ай көлік айдаған еңбегім-ай, басқа бағытта кетіппін ғой мен деп өкінеміз. Ал енді адамның 100 жылдық өмірі мен бір ай көлік жүргізудің екеуін салыстыратын болсаңыз, қайсысы маңызды? Өмір бойы бұл дүниеде жүріп-жүріп, өмірді сүріп-сүріп, ең соңына жеткен кезде қап әттеген ай, мен басқа жолда жүрген екем ғой деп санымызды ұрып қалмасқа кім кепіл? Сондықтан бүгін мүмкіндік бар кезде, мешіттер ашып тұрған кезде, уақытымыз бар кезде, бойымызда қуат бар кезде, осы Алланың тура жолын табуға тырысуымыз керек. Тура жолын тауып қана қоймай, сол тура жолда мәңгілікке қалуға тырысуымыз керек. Өйткені Алла Тағала кей құлдарына тура жолды береді, бірақ құлдары сол тура жолдан қайтадан айнып кетеді. Бір кісілер Аллаға иман келтіреді, намаз оқиды. Бұл уақытта бір достарының, басқа бір жынның, шайтанның, немесе адам шайтандардың сөзіне еріп жүріп, өзінің бұрынғы жолынан айнып кеткенін білмей қалады. Әрине, бұл бірден болмайды. Адам бірден азып кетпейді, бірден адасып кетпейді. Шайтанның азғыруы сол, ол адамды асықпай адастырады. Күніне бір градустан азарт, бір градустан бұратын болса, 180 күн дегенде бізді 180 градусқа теріс бұрады. Мен өзімізді өзімізді ақтаймыз кейде. Мен өзгеден кем емеспін ғой дейміз. Қаншама адам намаз оқымай жүр ғой. Мен де солардың біреуімін ғой. Көппен көрген ұлы той барғанда көрерміз дейміз. Барғанда басқаша болып қалса қайтеміз? Алланың құзырына барған кезде ол жақтың есеп қисабы бөлек болып қалса қайтеміз? Бүгін біз мән бермей, діннің қағидаларына, діннің шариғатына, намазға, иманға мән бермей жүріп-жүріп, ақыретке барғанда, қабір әлеміне барған кезде ұтылып қалсақ, санымызды ұрып қалсақ қайтеміз? Сондықтан Алла Тағала бізге күн сайын кеміне 40 рет «О Алла Тағалам, бізді тура жолыма бастай көр» дегенді айтқызады. Біз осы дұғаны көп айтуға өте мұқтажбыз. Өйткені тура жолға бастаушы тек қана Алла Тағала. Алла Тағала пайғамбарымызға не дейді? «Бисмиллахи рахмани рахим, иннака латахди ман ахбабт» дейді. «Ей пайғамбарым, сен өзің сүйген адамды тура жолға бастай алмайсың» дейді. «Валякинна Аллаха яхди ман яша» бірақ Алла Тағала қалаған құлын тура жолға салады дейді. Алла Тағала тура жолға түсетіндерді ең жақсы білуші деп аяқталады бұл аят. Алла Тағала кімді тура жолға салуды өте жақсы біледі. Алла Тағала бір құлын тура жолға салатын болса, оны ешкім адастыра алмайды. Ал кімді Алла Тағала аздырып адастырса, оны ешкім тура жолға сала алмайды. Сондықтан біз Алла Тағалам бізді тура жолға сала көр деп дұға етуге өте-өте мұқтажбыз. Және тура жол деген не екенін де дұрыстап түсініп алуымыз керек. Бір адамдар өте тар түсуі мүмкін. Мен ешкімнің ала жібін аттап жүрген жоқпын, жүрегім таза, ешкімнің ақысын жеп жүрген жоқпын деп тура жол дегенді осылай түсінуі ғана мүмкін.
Біреулер бұдан сәл тереңдеу түсінетін адамдар, бес уақыт намаз оқысам тура жол дегенім сол деп ойлауы мүмкін. Одан терең түсінетіндер, мен иманның шарттарын жүрегіме толық ендірсем тура жол деген сол деп түсінеді. Яғни тура жолды әркім әр қалай түсінеді. Пайғамбарлардың түсінігі қалай еді? Пайғамбарлар бүкіл дүниені осы тура жолда өткізуді қалаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мені қажытқан, мені қартайтқан Худ сүресі дейді. Өйткені Худ сүресінде фастақим кама умирт деген анық аят бар. Саған қалай бұйырылған болса, дәл солай тура бол деген аят бар. Міне осы сүре мені қартайтты, мені қажытты, менің шашымды қартты дейді. Яғни тура жолда тұру, тура жолда бекем болу бұл оңай шаруа емес. Бұл оңай іс емес. Яғни біз әрбір ісімізде, әрбір қылығымызда, әрбір мінезімізде осы тура жолға мән беруіміз керек. Алла Тағалам бізді тура жолына сала көр деген біздің сыртқы бес түрлі сезім мүшеміз, ішкі бүкіл сезімдеріміз барлығы тура жолда болсын деген тілек ол. Мысалы, біздің көзіміз тура жолдан тайуы мүмкін. Біздің құлағымыз тура жолдан тайуы мүмкін. Біздің тіліміз тура жолдан тайуы мүмкін. Тура жол дегеніміз Алланың қай мақсатпен жаратқан болса, сол мақсатта пайдалану деген сөз. Мысалы, көзді Алла Тағала не үшін береді? Оны сол үшін пайдалану керек. Алла Тағала бізге тілді, қолды, аяқты, 12 мүшемізді не үшін береді? Сол 12 мүшені сол мақсатта біз пайдалануымыз керек. Егер оны басқа жолда пайдалансақ, күнәлі істерге жұмсайтын болсақ, біз тура жолдан тайып кеткеніміз деген сөз. Біз адасып, басқа жолда бара жатырмыз деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір күні қолына бір шыбық алып, қасындағы сахабаларға жерді сызып көрсетті. Ұзын бір сызық сызды, мынау тура жол деді. Мынау тура жол деді. Хаза сиратул мустақим. Қасына тағы да бірнеше сызықтар сызды да, мынау жолдар деді. Бұл жолдардың әр қайсысының басында бір шайтан тұрады және өзіне шақырып тұрады. Яғни тура жолдың қасында мың сан тармақ жолдар бар. Сол тармақ жолдардың әр қайсысының басында бір шайтан кел, кел деп шақырып тұрады. Ол шайтан күндіз де түнде де ұйықтамайды. Оның ісі сол. Кел, арақ іш, арақ ішсең бүкіл күйігің басылады, жеңілдеп қаласың дейді біреу. Кел, сен жассың ғой, нәпсіңнің құмарлығынан бір шық деп жастарды шақырады. Әйел мен күйеудің ортасына от салады. Сен қашанғы шыдайсың, мұндай әйелмен қанша жыл өмір сүресің, оданша ажырас дейді. Мына баланы тастай сал, әйеліңді тастай сал, басқа әйелмен кетіп қал дейді. Күніне мың сан жолға шайтан азғырып бізді шақырып тұрады. Ал егер біз тура жолда бекем болмайтын болсақ, алданың дінінен қатып, жабысып тұрмайтын болсақ, адасып, азып кете баруымыз әбден ықтимал. Ал енді адасып-адасып қайда барамыз? Оның баратын жері қай жер? Ол жақсы жер емес. Алланың азабының түрлі-түрлісі бар. Оны біз сөзбен жеткізе алмаймыз. Оны бұл дүниеде біз сезе алмаймыз. Алла Тағала бұл ғаламдарды бекерден бекер жаратпаған. Алла Тағала адам баласын, Алла Тағала жындар әлемін бекерден бекер жаратпаған. Әшейін бос келіп, бос кететін бір ойыншық ермек өмір емес бұл өмір. Бұл өмір Алланың үлкен емтиханы. Белгілі бір мақсатпен жаратылған ұлы емтихан алаңы. Сондықтан бұл емтиханнан дұрыс өтуге тырысуымыз керек. Ол емтиханнан дұрыс өту бұл Алла Тағаланың тура жолында.
қасиетті Құранның көптеген аяттарында осы тура жолға шақырады. Алла Тағала бір аятында айтады: "Құл мәй ярзуқукум минәс самаи вәл ард". Әй Мұхаммед, оларға айт, сендерді көктер мен аспаннан рызықтандыратын кім деп айт дейді. "Әммән ямлику сама вәл абсар". Сендерге құлақ пен көздерді берген кім деп айт дейді. Алла Тағала тіріден өліні, өліден тіріні шығарады. Яғни осының бәрін Алла Тағала не үшін бізге қасиетті Құранда білдіріп жатыр? Яғни тура жолға салушы Алла Тағала екендігін білдіру үшін. "Уәма бағдал хаққи илля толян" деп осы аят аяқталады. Алла Тағаланың ақиқатынан кейін адасудан басқа не бар дейді. Алла Тағаланың хақ жолынан кейін адасудан басқа ештеңе жоқ. Сондықтан Алла Тағаладан әр сәт сайын, әр намаз оқығанда шын жүректен "Уа Алла Тағалам, бізді тура жолынан тайдыра көрме" деп тілеуге, дұға етуге, жалбарынуға мұқтажбыз, құрметті ағайын. Фатиха сүресін барынша көбірек оқуымыз керек. Бұл тура жол деген бүкіл пайғамбарлар жүрген, Алланың сүйген құлдары, білетін құлдар жүрген жол. Сол жолда болуды біз тілеуіміз керек. Пайғамбарымыздың соңынан еру арқылы, пайғамбарымыздың сүннетімен жүру арқылы біз осы тура жолдан айнымаймыз. Алла Тағала баршамызға осы хақ жолын, ақиқат жолын, тура жолын, жұмақ жолын нәсіп етсін. Алла Тағала осы жұма намазын өтейміз деп келген, алыс жақыннан басып келген қадамдарыңызға әрқайсына сауаптан жазып, екінші қадамдарыңызға бұрын біліп жасаған, білмей жасаған күнәлі қателестеріңізді кешірген болсын. Осы жамағаттың арасында қиналып, жағдайы нашарлап жүргендер болса, Алла Тағала оларға өз құзырынан көмек берсін. Шифа тілеп отырғандарға Алла Тағала шифасын нәсіп етсін. Перзент сұрағандарға Алла Тағала салих перзенттерді нәсіп етсін. Осы жамағаттың арасында қай қолы, қай тілекпен келсе, соның ізгілерін Алла Тағала қабыл етсін. Уа ахиру дауана әл хамдулиллахи раббиль аламин. Аллаһу акбар.